Сырым Байдрахманов 30 жылдан бері мұғалім. Ол өзінің мамандығын мақтан етеді. Жас ұрпаққа бабаларымыздың өткен жолын таныстыру үлкен мәртебе дейді өзі. Әріптесім ұстаздар күні қарсаңда тарихшымен кездесіп қайтты. Кейіпкеріміздің жоғары оқу орнына түскен уақыты сонау 90 жылдарымен тұспатысып келеді. Бұл елде еліміз тәуелсіздік алып түрлі оқиғалардың басталғаны белгілі. Арман Қоған Бозбаланың тарих пәніне қызығушылығы міне осы сәтте басталады. 90 жылдары сіздер білесіздер өте көп өзгерістер өтіп жатты біздің қоғамда. Әсіресе мына өзіміздің еліміздің тарихын білу осы бағытта жұмыстар жүріп жатты. Сонымен қатар мына біз 80 жыл бойы КСРО тарихын оқып осы күнге дейін зерттеп біліп келгенбіз, бірақ Қазақстан тарихына көп олқылықтар болды және де жаңағы ақтаңдақ дейміз ғой, сондай мінекей зерттелмеген тақырыптар өте көп болатын. Сөйтіп ел тарихын түгендеу ісіне ден қойған Сырым Байдрахманов бүгінде әріптестерімен шығармашылық байланыста, мектептегі сабағынан тыс зерттеу жұмысымен айналысады. Тәжірибелі маман ұжымға сыйлы, кейінгі толқынға білген үйретіп келеді. Күнделікті дәрісінде барынша түрлендіріп қызықты өткізуге тырысады. Бүгінгі оқушы ертеңгі қоғамның мүшесі, сондықтан олар ата-бабамыздың өткен жолымен ерлікке толы ісін толық білуі тиіс деген ұстанымда. Кейбір кластарға келген кезде балдарға проблемалық өздеріне сұрақ қоямын, сен тегін кім деп. Сосын білмей жатқан балдар болады, біліп жатқан балдар болады. Шежіреден аталарыңнан хабардарсыздар ма деймін. Шежіресі болса олар келіп қуанып алып келіп жатады. Сол шежіре арқылы аталарын тану, арғы тегін жеті атасын тану арқылы меніңше қызығушылық білдіруге болады қазіргі таңда. Ол қазір ешкімге де қиындық туғызғанымен де, бірақ қызығушылық туғызады әрине де. Иә, әрбір сабағы алдындағы оқушы көңілінен шығып жатса, мұғалім үшін бұл үлкен қуаныш. Сырым Байдрахмановтың шәкірттері де осы қатардан ағайдың айтқанын ұйып тыңдайды. Жақсы ұстаз, Сырым ағайдың әр берген сабағы бізге өте қызықты, өйткені оның әр берген тактикасы адамдарға, оқушыларға білімді, сапалы білімді береді. Сонымен қатар Сырым ағай өте қызықты ұстаз болып келеді. Сырым ағайдың ерекшеліктерінің бірі, ол әр сабаққа өзінің тактикаларымен бірге дайындалып келеді. Мысалы, сабақта ойындар ойнаймыз. Тарих сабағында біз екі топқа бөлініп, бір-бірімізге сұрақтар қою арқылы бір-біріміздің белсенділігімізді көрсете аламыз. Сырым ағайдың сабақ берген тактикаларынан мен деген өзімнің елімнің, жерімнің тарихын тереңірек оқып, тереңірек білгім келеді. Бұл маған өте қызық. Сырым Байдрахманов қызмет ететін нөмірі 13-ші мектепте жұмыс қызу. Бір жылдан бері қашықтан дәріс өткізген мұғалімдер 42-те оқушыларымен сағынысып келдесті. Оқушыларымыз күнделікті сабағына дәстүрлі түрде келіп, мұғалімнің алдынан білім алса, ол нұр үстіне нұр болады деп ойлаймыз. Сондықтан барша ұстаздар қауымына алдағы келе жатырған кәсіптік төл мерекелерімізді шын жүректен құттықтаймыз. Ал тарих пәні мұғалімі Сырым Байдрахманов болса, кезекті сабағының қамымен жұмысына кірісті. Дархан Мектепбай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.